Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Азия алыбы әдеби сыйлығын тағайындап, Азия қаламгерлер туындыларының бір тұтас электронды кітапханасын құруға жетті. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев елордада шымылдығын түрген ақын жазушылар форумында осылай деді. Бұдан бөлек президент сөз зергерлерін шығыс өркениетін кең көлемде насихаттауға шақырды. Азия елдер қаламгерлерінің алғашқы форумы жайлы Рауан Мыңбаев кеңірек баяндайды. Азия қаламгерлерінің алғашқы форумында айтылған жағымды жаңалық көп. Құрлықтың әрқиырынан келген ақын жазушыларды әсіресе мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Азия алыбы атты әдеби сыйлығын тағайындау туралы бастамасы қуантты. Бұдан бөлек президенттің Азия қаламгерлері туындыларының біртұтас электронды кітапханасын құру жөндігі ұсыныс айтылды. Алдымен Азия қаламгерлері форумы шығармашыл қауымның маңызды диалог алаңына айналуы керек. Бұл маңызды шара Азия елдерінде тұрақты түрде өтуі қажет деп санаймын. Адамзатты толғандырған күрделі мәселелер дәл осындай алаңдарда ортаға салыну тиіс. Азияны бүкіл әлемдік рухани даму орталығы ретінде дамыту айрықша маңызды. Сондықтан әдеби үдерістерді жаңғырту үшін жағдай жасау басты міндеттердің бірі. Осы мақсатта Азия алыбы халықаралық әдеби сыйлығын тағайындаған жөн. Әлемдегі әйгілі сыйлықтар секілді бұл марапаттың да беделін артыруға күш салуымыз керек. Тұңғыш рет ұйымдастырылған форум 300-ден астам ақын жазушының басын қосты. Оның ішінде Азияның 38 елінен келген 70-ке жуық қаламгер бар. Арасында Нобель сыйлығының номинанттары да кездеседі. Демек қазақ даласы батыс пен шығысты жалғайтын дәліз ғана емес, ғылым мен білімнің яки ұлы өркениеттің тоғысқан тұсы. Мәдениеттердің жарасымды дамуын бір сөзбен әр алуандық үлесімі деп түсіну қажет. Ұлы Абайдың адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп айтқан өсиеті осыны меңзейді. Азия біріге алады. Қайта жаңғырған ұлы жібек жолы осының айқын дәлелі. Қазақстандық 30 жазушы мен 31 ақынның шығармалары Біріккен ұлттар ұйымының 6 тіліне аударылып жарыққа шығады. Таңдаулы туындылар 5 құрлықтағы 90-нан астам елге, яғни 2,5 миллиард оқырманға тарайды деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Бұл қазақ әдебиеті тарихында бұрын-соңды болмаған оқиға. Қазақ әдебиеті халқымыздың сан ғасырлық тарихымен біте қайнасқан асыл қазына. Тұтас түркінің ортақ мұралары, күлтейін, Төні көк, білге қаған жырлары мен Қорқыт ата кітабы әдебиетіміздің түп тамыры. Әл-Фараби, Қожа Ахмет Яссауи сынды ұлы тұлғалардың еңбектері ислам дәуіріндегі түркі жұртын төрткүл дүниеге танытты. Алтын Орда заманындағы жыраулық поэзия дәстүрі өз жалғасын тауып келеді. Батыс өркениетінің түп тамыры шығыстан бастау алады. Жер бетіндегі жазу сызудың шығыстағы шу мелте. Мысыр мен Қытайда пайда болуы соның айқын дәлелі. Түркі, Қытай, үнді, араб, парсы елдерінің көптеген көне жәдігерлері дәуір сынынан сүрінбей өтіп бүгінгі дейін жетті. Дегенмен сол заманның тарихи құндылықтарын насихаттау жағы әлі де кемшін. Азия әдебиетінің өрісі айтарлықтай кеңейіп келеді. Шығыстан шыққан қаламгерлер күллі дүниені мойындатып отыр. Бұл ретте Азия әдебиетін әлемге әйгілеп, дәріптей түсу форумның тағы бір маңызды міндеті деп санаймын. Шығыс даналығының дәстүр сабақтастығы сіздердің туындыларыңыз арқылы жалғасын табады деп ойлаймын. Мемлекет басшысының айтуынша, рухани тұрғыда екі бөлінген Азия құрлығы қайта біріге алады. Ұлы жібек жолының жаңғыруы соның айқын көрінісі. Қазақстан экономикалық және мәдени жағынан да көпір болады. Ал әдебиет саласының өкілдері осы іске айрықша атсалысуы тиіс. Түркістан мире нет драматурга равного Шекспиру. Еуропаның Шекспир секілді белгілі тұлғалары жазған шығармалар үздік әрине, бірақ Манас пен Қорқыт жырына тең келетіндіктері некен саяқ. Мәселен, Қорқыт шығармаларында көрсетілетін кейбір образдар Шекспирдікмен ұқсас, оның оқиғалар желісі кино туындыға сұранып тұрады. Азияның ақын жазушыларын алаңдатқан мәселелер де аз емес. Соның бірі поэзия жанрында жазылған шығармаларға қолдау аз. Бұл мәселені шешу үшін Азия поэзияның жаңа толқынын бастауы керек.
Біз қашанға дейін батыстың қабағына қарап келмейміз. Батыс деген батыс, шығыс деген шығыс, бір-біріне еш қарамайтын түстеп, Киплинг айтып кеткен, бөліп жармай әлем әдебиетінің ұлы арнасында әсіре батысшыл үстемдікті өзгерту мақсатында бұл сөзімді түсінулеріңіз сұрайым. Азия әдебиетін қолдауға қатысты тиімді тәсілдерді тауып, айталық бір белдеулі қорғыру арқылы тәржіма және таңдаулы шығармаларды насихаттау осы құрлықтағы елдердің үкіметтерінің міндеті болады деп ойлаймын. Азия елдерінің әдебиет саласындағы ынтымақтастығы артады. Қазақстандық оқырмандар тек Орталық Азия емес, құрлықтың әр қиырында үздік деп танылған туындыларды оқып, рухани дүниетанымын байытады. Бұндай ірі көлемдегі әдеби форум, бүкіл Азияның әдебиетшілерін жинаған әдеби форум ешбір мемлекетте өтіп көрген емес. Бұрын 1973 жылы Азия-Африка жазушыларының 5-ші конференциясы Алматыда өткен. Форумның қорытындысында 2 томдық антология жарық көреді деп күтіліп отыр. Бүкіл Азия әдебиетінің үлкен кітап көрмесі жасақталды. Бүгін енді аралас, таныстық барлығы жақсы, бастама жақсы. Ұйымдастырушыларға, жалпы әдебиетке деген көзқарасқа қазір ризашылығымыз бар. Әсіресе жастар, келе жатқан жастар өзінің Азия құрлығын, өзінің туған елін, өзінің ұлы даласын соның негізгі түп тамырымен танытып, сол бағытта шықса, өз келбетімен танысса деген арман бізде. Әдебиет алыптарының жиыны ертең де жалғасады. Ал елорда төрінде алғаш рет ұйымдастырылған форум дәстүрге айналады деп күтіліп отыр. Рауан Мыңбаев, Ғани Алшынбаев, Президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24. Мемлекеттік хатшы Марат Тажин осы Азия елдер қаламгерлерінің тұңғыш форумына келген жазушылармен жүздесті. Делегаттар арасында Нобель сыйлығының номинанттары да бар. Атап айтсақ, кездесуге Қатар жазушысы Моза Аль-Малки, оңтүстік кореялық Ко Ин, Моңғолиядан Мэн О-Йо-О, Әзербайжанның халық жазушысы Анар Арзаев, ресейлік жазушы әрі аудармашы Анатолий Ким және Қазақстанның халық жазушысы ақын Олжас Сүлейменов қатысты. Мемлекеттік хатшы Марат Тажин өз сөзінде аталған форум еліміздің тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен өткізіліп отырғандығын атап өтті. Сондай-ақ мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың форумның ашылу салтанатында ұсынған тың бастамалары іске асуы керек деді. Ал меймандар Азия қаламгерлерінің форумы жоғары деңгейде ұйымдастырылғандығын тілге тиек етіп, әдеби шараның мән-маңызы зор екендігін айтты. Жаңа парламенттік маусымда мәжіліс латын әліпбиіне көшті. Ғимараттағы жазулар мен депутаттардың аты жөндері енді латын әліпбиімен жазылады. Төменгі палата жаңа маусымға тағы қандай жаңалықтармен келді? Бүгінгі жалпы отырыста қаралған мәселелер қандай? Әріптесім Нұршапағат Несіпбаевтан білеміз. Мәжілісте қаралған заң жобалары туралы айтпас бұрын төменгі палата құрамындағы өзгерістерге тоқталайық. Осыған дейін депутат болып келген Бақтияр Мәкен мен Гүлнар Ықсанованың өкілеттіліктері мерзімнен бұрын тоқтатылды. Естеріңізге салайық, алғашқысы шілде айында елорда әкімінің орынбасары қызметіне тағайындалған еді. Бұдан бөлек жиында жаңадан сайланған 3 депутат Гүлшара Әбдіқалықова, Нұржан Әшімбетов және Жұлдыз Омарбекова Қазақстан халқына адал қызмет етуге ант берді. Қазақстан Республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға, оның конституциясы мен заңдарына қатаң бағынуға, депутаттың өзіме жүктелген мәртебелі міндеттерін адал атқаруға ант етемін. Жиынға жетекшілік еткен мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин сессияда әлеуметтік ахуалды күшейтуге, бюджет және салық жүйесін жетілдіруге, азаматтардың құқықтары мен бостандығын қорғауға, шағын және орта бизнесті қолдауға арналған мәселелерге айрықша көңіл бөлінетінін атап өтті. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өз жолдауында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың саясатын жалғастыра отырып, Қазақстанымызды одан әрі дамытудың негізгі мақсаттарын белгілеп берді. Олардың барлығын заң жағынан қолдау үшін депутаттық корпусының алдында да жауапты міндеттер тұр. Сол үшін сессия барысында біз өз уақытында халыққа қажетті сапалы заңдар қабылдайтын боламыз.
Жалпы отырыста депутаттардың назарына Армения мен арадағы азаматтық қорғаныс, төтенше жағдайлардың алдын алу және оларды жою бойынша ынтымақтастық жөніндегі үкіметаралық келісімді ратификациялау туралы заң жобасы ұсынылды. Құжат екі ел арасындағы құқықтық негіздерді бекітуі тиіс. Бұдан бөлек 2020-2022 жылдарға арналған бюджет, педагог мәртебесі сияқты заң жобаларына қатысты қорытынды әзірлеу мерзімі белгіленді. Айтпақша, жалпы отырыстардан бөлек жұмыс топтарының, комитеттердің маңызды жиындары енді мәжіліс сайтында онлайн режимде көрсетілетін болады. Нұржапағат Несіпбаев, Наурыз Базаров, Хабар 24. Премьер-министр Асқар Мамин Батыс Қазақстан облысына жұмыс сапарымен барды. Үкімет басшысы ондағы өнеркәсіп кластерінің даму барысымен танысып, мұнай-газ секторындағы кәсіпорындарды аралады. Кейін тұрғын үй құрылысын көріп, коммуналдық саладағы түйткілді мәселелерге көңіл аударды. Аймақта жыл соңына дейін нұрлы жер бағдарламасы бойынша 1560 пәтер қолданысқа беріледі. Сөйтіп қала іргесінде бүтін бір жаңа шағын аудан бой көтереді. Талғат Серікқалиұлы осы өңірден. Таяуда қарашығанақ мұнай газ конденсат кен орнында газ өндіру көлемі біршама төмендемек. Бұл қайта өңдеу кешенінде жүргізілетін жоспарлы жөндеу жұмыстарымен байланысты. Айта кету керек, еліміздегі ең ірі кен орны қазақстандық үлесті арттыру мәселесіне ерекше ден қойып отыр. KPO компаниясы тауарлар, жұмыс және қызмет көрсетудегі жергілікті үлесті арттыру бойынша еліміздегі көшбасшы кәсіпорындардың бірі. Біз бұл бағыттағы көрсеткіштерді еселей түсуге мүдделі. Өңірдегі әрі жұмыс беруші компанияда қазір 4000-нан астам жоғары білікті қазақстандық маман еңбек етеді. Мердігер ұйымдардың өзінде 16000-ға жуық адам жұмыспен қамтылған. Үкімет басшысы газды кешенді дайындау қондырғысының жұмысымен де танысты. Бұл кешенде жылына 1,5 миллиард текше метр газ өңделеді. Бірақ қазіргі Оралдағы жылу электр орталығына газ Орынбор Новопсков тармағы арқылы жеткізіліп отыр. Қаланың коммуналдық саласындағы күрделі мәселенің бірі Жайық өзенінің таяздауына байланысты таза ауыз суының тапшылығымен жиі істен шығатын кәріз коллекторларына қатысты туындайды. Сондықтан қаланы жерасты су көздерімен қамтуға көшіп, 20 шақырымға жуық кәріз құбырын жедел жаңарту қажет. Асқар Мамин ескі көлік дөңгелегін қайта өңдейтін кәсіпорынмен Оралдық ет комбинатында болды. Комбинат ет экспорты бойынша еліміздегі ең ірі нысандардың қатарында. Мұнда ай сайын 700 бас қой және 250 бас ірі қара сойылады. Сойылған мал еттері біздің өнімімізде жоғары технологияда өңделіп, және вакуумдалып, шетелдік Иран еліне, Қытай елдеріне, Ресей мемлекет елдеріне жіберілуде. Бізде мал сойылу халал түрде өтеді. Біздің өндіріс негізінен жалпы қалдықсыз өндіріс болып есептеледі. Премьер-министр бұдан кейін Жиһаз фабрикасының өнімдерімен және нан өнімдері комбинатының макарон шығаруға арналған жаңа өндірістік желілерімен танысты. Облыстағы өнеркәсіп өнімінің көлемі 1,5 триллион теңгеге жеткен. Құны 7 миллиард теңге болатын 5 жоба индустрияландыру картасына енді. Осы бағдарлама аясында бірнеше жыл бұрын іске қосылған Орал трансформатор зауыты алдыңғы қатарлы технологиямен жабдықталған аймақтағы іргелі өндіріс ошағы. Өткен жылдың қорытындысы бойынша зауытта құны 4,3 миллиард теңге болатын 6700 дана трансформатор жасалған. Дайын өнімнің 90% көрші мемлекеттерге экспортталады. Кәсіпорында 600-ден аса адам жұмыспен қамтылған. Мен осы Орал қаласына серпін бағдарламасы бойынша оқуға келдім. Биыл оқуды бітірдім. Электроэнергетика мамандығының студенті едім. Осында 4 ай дайындалдым. Практика өттім осында. Сосын мені жұмысқа осында орналастырды. Облыста тұрғын үй құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Мәселен, биыл аймақта нұрлы жер бағдарламасын іске асыруға 13,2 миллиард теңге бөлінген. Қазір құрылысы қызу жүріп жатқан Ақжайық шағын ауданына келешекте 80 мыңдай тұрғын қоныстанады. Тұрғын үйлер мен коммуникациялық желілер тартуға 830 миллиард теңге көлемінде инвесторлар қаржысы тартылмақ. Мемлекет пен жекеменшік әріптестігі аясында апатты деп танылған 4 үй бұзылып, орнына көпқабатты 8 үй салынып жатыр. 17 тұрғын үй қала бойынша басталып кетті, облыс бойынша басталды. Соның биыл 9 үйді тапсырамыз, 1000-нан астам пәтер. Енді аудандарда да бізде қазіргі уақытта осы нұрлы жермен жұмыстар қарқын жүріп жатыр. 83 үйді биыл бастап, 50 үйді тапсырамыз. Соны барлығы биыл жылдың аяғына 1560 пәтер тапсыратын боламыз. Бұл енді көбінесе 13 бағыттағы әлеуметтік төмен жағдай
азаматтар, азаматшалар биыл пәтерге табысты болады. Аграрлық техникалық колледжде болған Асқар Мамин нысандар мен ғимараттарды 3D жобалау жүйесімен және жалпы аймақтағы цифрландыру шеңберінде қолға алынған жұмыстармен танысты. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Президент Қасым Жомарт Тоқаев өз жолдауында биліктің барлық тармақтарына нақты тапсырмалар беріп, оларды қысқа мерзімде іске асыруды жүктеді. Арқаны кеңге салатын уақыт жоқ. Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметов аудан әкімдерін, түрлі сала өкілдерін жинап, аймақта алғашқы кезекте орындалатын басты міндеттерді талқылады. Соның бір ретінде өлкеде цифрлы ситуациялық орталық жүйесін ұтымды пайдалануға шақырды. Әлеуметтік желінің тиімділігін мемлекеттік қызметкерлер жиі пайдалану керек. Өткен заман соны талап етеді. Сондықтан облыс әкімі Даниал Ахметов қол астындағыларға цифрлық қабылдау жүргізіп, электронды үкіметтің мүмкіндіктерін жан-жақты қолдануға шақырды. Бұл халық пен билік арасын мейлінше жақындатпақ. Өскеменде осы мақсатта ситуациялық орталықта жұмыс істейді. Орталық ендігі жұмыс істеп тұр. Ол Өскемен қаласының барлық саласынан мәлімет жинақтайтын болады. Кейінірек бұндай орталық Семейден де ашылады. Орталықтан қаладағы жолаушылар тасымалы, денсаулық немесе білім беру бағыты десіве барлық саланы бақылауға болады. Жиында облыс әкімі шағын және орта бизнесті қолдауға арналған жеңілдіктермен таныстырды. Шағын бизнеске салық салуға және тексеруге 3 жылға дейінгі тыйым салу туралы президент шешімі кәсіпкерлерге ерекше серпін беріп отыр. Ерінбей осы жұмыс істеймін деген адамдарға бұл өте бір жақсы мүмкіндік деп ойлаймын. Осы ерінбей жұмыс істеп осы беріп тұрған мүмкіндіктерді тиімді пайдалана білу керек. Айта кету керек, жаппай кәсіпкерлікті дамыту бойынша көп балалы және аз қамтылған отбасылар тарапынан облыста 156 бизнес жоба қолдау тапқан. Бұған 188 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалды. Сондай-ақ басқосуда келесі жылдың еріктілер жылы деп аталуына орай жастармен арадағы жұмысты жетілдіруге тапсырмалар берілді. Осылайша еріктілер тарапынан ұсынылып отырған тың жобаларды қолдауға басымдылық берілмек. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, Хабар 24. Ауыл шаруашылығы біздің негізгі ресурсымыз, бірақ оның әлеуеті әлі де толық пайдаланылмай отыр. Бұл мемлекет басшысының жолдауда айтқан сөзі. Қазір Қарағанды облысында агроөнеркәсіп кешенін дамытуға арналған 28 инвестициялық жоба жүзеге асырылып жатыр. Бұдан бөлек суармалы жерлерді қалпына келтіріп, бос жатқан алқаптарды нарықтық айналымға осы жұмыстары қолға алынған. Президент жолдауындағы осы және өзге де міндеттер Қарағанды облысының актив жиынында талқыланды. Ардақ Асылханұлы ретімен баяндасын. Бүгінде аймақ экономикасындағы ауыл шаруашылығының үлесі небәрі 4%. Бұл өте аз. Сондықтан кенже қалған салаға келешекте көптеп инвестиция тарту керек деді өңір басшысы Ерлан Қошанов облыс активімен өткен жиында. Қазір осы бағытта 28 жоба жүзеге асып жатыр. Әсіресе бос жатқан алқаптарды нарықтық айналымға енгізу жұмысын жандандыру қажет. Мәселен, соңғы 2 жыл ішінде қараусыз қорап қалған 1 миллион 200 мың гектар жердің 681 мыңы игерілген. Жерді ешкім босқа ұстап отырмау керек. Пайдалана алмай отырма, қайтарып аламыз. Игере алмайтын адамға береміз. Сонда ғана отандық агроөнеркәсіп кешенінің бойына қан жүгіреді. Сондықтан жерді пайдаланушылар мен жер телімдері меншік иелері тарапынан келісімшарт міндеттемелер орындалып, бақылауды күшейтеміз. Биыл Қарағанды облысында 28 мың гектар суармалы алқап қалпына келтірілмек. Қазір өкінішке қарай қолда бар жердің тек 27% ғана игеріліп отыр. Игорь Жабияк өңірдегі картоп егетін ең ірі шаруашылықтың жетекшісі. Биыл ол суармалы жердің көлемін 400 гектарға ұлғайтып, мол өнім жинаған. Российская Федерация, Беларусь. Ресей, Беларусь, Украина, Армения және Қырғызстан елдерінде суармалы жерлерді қалпына келтіруге мемлекет тарапынан ешқандай көмек көрсетілмейді. Ал Қазақстанда үлкен қолдау бар. Кеткен шығынның 50% мемлекет қайтарады. Сондықтан бұл мүмкіндікті ұтымды пайдалануымыз керек. Облыс активімен өткен жиында жолдауда көрсетілген өзге де мәселелер талқыланды. Айталық ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында қазір 26 жоба қолға алынған. Сондай-ақ шағын және орта бизнесті білім мен медицинаны дамыту жұмыстары пысықталды. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Ресейлік саясаттанушылар Еуразиялық экономикалық одақ елдерін ұлттық компаниялардың тиімділігін көтеру, шағын және орта бизнесті қолдау бойынша Қазақстан тәжірибесін енгізуге шақырып отыр. Мәскеуде өткен жиында сарапшылар Қазақстан президенті жолдауының басым бағыттарын талқылады. Қасым Жомарт Тоқаев ұсынған жүйелі жоспар тұрмыс сапасы мен халықтың әл-ауқатын көтеруге мүмкіндік береді дейді олар. Сарапшылардың айтуынша, Қазақстан мен Ресейдің ұстанған бағыттары ұқсас, бұл цифрландыру, мемлекеттік аппаратқа деген сенімді, сосын шағын және орта бизнесті қолдау арқылы азаматтардың дәулетін арттыру. Практически все
страны объединения ставят перед собой задачу. Одаққа мүше барлық ел шағын және орта бизнесті дамыту міндетін қойып отыр. Осылайша бұл саланы жалпы ішкі өнімнің 40-50% беретін жағдайға жеткізгісі келеді. Көп жақты тұрғыда зерттеуге қызықты болатын құралдар көп. Осы құралдардың біразын одаққа мүше өзге елдердің де қолдануына болады. Важный задача для Казахстана будет поиск партнеров. Экономикасы өсіп өркендеу үшін серіктестер, қорлар және инвестициялар табу Қазақстанның маңызды бір міндеті болмақ. Бұл тұрғыда тек Ресейді атап отырған жоқпыз. Қытай мен батыс елдері секілді өзге де әріптестерді қарастырамыз. Көктеректе жайылым тарылып барады. Қолдағы бірлі жарым аша тұяққа өріс аздық етіп отырғанда дәл ауылдың іргесін әлдегім қоршап құрылыс жүргізуге кіріскен. Сөйтіп Ақмола облысына қарасты бұл елді мекеннің тұрғындары аудан әкімінің есігін қағып тілшілерден көмек сұрауға мәжбүр. Мәселенің мәнісіне тілшіміз Дамир Берікұлы үңілді. Именно мы на данный вот сюда, без науки. Здесь же жену конкретно болезнь за эту деньги народа традиция. Господи, боже мой. Бүгін көктерек ауылының тұрғындары қатты ашулы. Себебі айдаладағы белгісіз біреу іргеден қора салып, бір гектар жерді ағаштармен қоса қоршап, бізді басынып отыр дейді. Олардың айтуларынша бәрі заңсыз. Бұған дейін тұрғындар бұл бассыздықты айтып, аудан әкіміне де барған екен. Ал әкім халықпен кездесуге өзінің орынбасары мен бірнеше бөлім басшысын жіберіпті. Бұл не сұмдық бұл? Халықпен ақында сұйырық қой, біз немен өзі? Ауылдықтар бұл жер біз үшін өте маңызды дейді. Себебі олар елді мекендегі қандайды бір бұқаралық іс-шараларды осы орманның бауырайында өткізеді екен. Мына жерде көктеректің 80 жылдығын 9 жыл бұрын өткізгенбіз. Жылда осы жерде той өткізілетін. Енді міне 90 жылдығы ендігі жылы Алла жазса 90 жылдығын жасамақшымыз. Сол 90 жылдық жасайтын жерімізден айырылып қалып отырмыз. Мына жігіттер келді дағы міне ағашымызды мынау той жасайтын жерімізді басып ішіне кіріп кетіп отыр. Бұл құрылыстан елді мекен үшін төніп тұрған тағы бір қауіп жайылымның тарылуы. Себебі ауыл маңында онсыз да мал өрістейтін жер өте аз. Ал мына жерге белгісіз біреу мал әкелсе бізді қыстырады деп қорқады тұрғындар. Елдің маңайының бәрі егін. Мынау болса тау, мынау болса ағаш, лесник келіп малымызды ағаштың ішіне бақтырма 20 метр 50 метр ағаштан кейін ұстаңдар дейді. Аудандық әкімдіктен келген құзырлы мекеме басшыларының сөзінше мұндағы бір гектар жер өткен жылдың көктемінде Шолпан Құрмансейітова деген азаматшаға оның арызы негізінде бақша салу мақсатында 2 жыл мерзімге жалға берілген екен. Ал заң бойынша бақшалық жерге құрылыс салуға болмайды. Қазір уақытта жерінді ауылдық округ әкімінің атынан распоряжение шыққан жоқ, жер берілген жоқ ОПХ-ға. Егер де жер берілсе, онда мұндай постройкалар салынады. Агроөндірістік болса, мұнда постройка бар, салу негізі заңсыз. Архитектура бөлімі олар жаңағы комиссия қарады. Егер де заңсыз болса, мұнда мынау построение бар, заңсыз болып алынатын болады. Үлкендігіміз бәрі заң жүзінде. Бұл заңсыздықты аудандық сәулет бөлімі де растайды. Ешқандай документтер келген жоқ, біз рұқсат берген жоқпыз. Есі түссе, біз бермейміз. Сол строение бар. Незаконно, ештеңе салынбайды. Ағару, болмайды соға. Ол-олма, заңды белшесінен басқан белгісіз кәсіпкер мемлекет меншігіндегі орман қорына тиесілі 40 шақты қайын ағашында қоршап алған анықталды. Ол маңайда арнайы жолақ бар екенін ескерсек, олардың мұндай әрекетке қалай емін-еркін барғаны таң қалдырады. Соответствии с материалом лесоустройства, а также планом. Орман шаруашылығының заңнамасына сәйкес аталған қоршалған жер телімінің аумағында мемлекеттік орман қорына тиесілі 0,3 гектар ағаш қалып қойып отыр. Қазір біз меншік иесін анықтау үшін құзырлы органдарға сұрау салдық. Оны тапқан соң заң жүзінде тиісті шаралар қолданылады. Ал аудан әкімінің орынбасары халықты сабырға шақырып, бұл мәселе түбегейлі зерттеледі деп сендірді. Давайте былай істейік, айқайламай, шуламайық. Ақырын ғана осы мәселені шешуге бәріміз тырысайық. Біз қай уақытта болса дағы халықтың жағындамыз. Сол үшін еңбек етіп жүрген адамбыз. Анық-қанығына жетейік. Осылай деген жергілікті билік өкілдері мәселенің мән-жайын толық зерттеу үшін арнайы комиссия құрылатынын жеткізді. Алдағы аптаның дүйсенбісінде бұл жер қайта өлшенбек. Ал жер телімін жалға алған азаматшамен кездесу мүмкін болмады. Алайда аталған ауыл тұрғындарының бірі өзінің кәсіпкердің серіктесімін деп таныстырып, оны ауылға инвестор ретінде бір көмегі тиер деп өз ертіп келгенін айтты. Сонда ауылдың халқына жұмыс беремін деп отыр ма? Ауылдың халқына түгел жұмыс бола алмайды ғой. Бұл жерде жаңағы үлкен производство емес қой, жекеменшік қой, жай шағын ғана. Мысалы бір 50-70 қой ұстасақ деген ой бар ғой.
Соған қажетті қаншама кісі қажетті болады, соған ғана орын табыламыз. Айтылып жатқан заңсыздықтарға сіздің ойыңыз қандай? Оны заң ретінде көру керек та, заңсыздық жоқ деп ойлаймын. Енді жаңағы ана жерде 47 ағаш қоршалып жатыр деп айтып жатырмыз ғой. Ол жерде жаңағы 47 ағашты қойып 300 куб отында кетіп жатыр ғой мысалы. Құрылысты салып жатқан адамның жақтасы осылай деп ақталды. Бірақ ең сорақысы осыншама заңсыздықтарға бір жыл бойы жол беріп қойып қарап отырған мемлекеттік органдардың ісі тұрғындарға түсініксіз күйінде қалып отыр. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, Хабар 24. Осы Ақмола облысының Ольгинка ауылында сібір жарасына байланысты жарияланған карантин тоқтатылды. Бұл туралы облыстағы салалық басқарманың басшысы мәлімдеді. Базарбай Бұлашевтың айтуынша, қазір ауысылдан қауіп жоқ. Екі аптадан астам уақыттың ішінде мұнда мал өнімдерін кіргізіп шығаруға тыйым салынып, осы аралықта барлық санитарлық жұмыстар жүргізілген. Тексерістердің нәтижесінде қауіпті індеттің қоздырғышы қайта анықталмаған. Енді бұл ауылдың малына жылына бір емес екі рет екпе салынатын болады. Ал малдан сібір жарасын жұқтырып ауруханаға түскен 5 адам айығып үйлеріне шықты. Оқиға орнында 10 шақты күн жұмыс істеген еліміздегі ғылыми зерттеу институттардың мамандары малдардың бұл ауруды қалай жұқтырғандығын әлі анықтай алмаған. Тек болжам ғана бар. Көпке сенім ұялатып, үміт сыйлаған көкаралға күтім керек. Себебі бөгеттің төменгі бөлігі Сырдарияның ағысына шыдас бермей бұзыла бастаған. Балықшыларды қазір осы мәселе қатты алаңдатып отыр. Жалпы Қызылорда облысының Арал ауданында жылдық қуаты 11 мың тоннадан асатын 8 балық өңдеу зауыты жұмыс істеп тұр. Жыл басынан бері олар 2 мың тоннаға жуық су маржанын өңдеді. Ал шетелге 1,5 тоннадай балық өнімдерін экспорттаған. Арал қаласындағы ірі балық зауыты Қытай, Польша мен Германияға көксеркенің сүбе етін экспорттайды. Ал мұздатылған табан мен ақмарқаға ішкі нарық пен ТМД елдерінен сұраныс көп. Бірақ теңіз байлығын ұқсатып отқан кәсіпорындар мен балықшыларды кіші аралдың тағдыры алаңдатады. Кіші арал теңізінде мысалы бөгет бар бізде, мына ұл теңізден бөліп тұрған жер. Сол бөгет күрделі жөндеу талап етеді, үлкен авариялық жағдайда тұр. Мына Сарат шубасын екінші кезең іске қосылып, мына бөгет тағы бір жөндеуден өтіп болмаса, басқа бөгет салынса, теңіздің деңгейі қазір үлкен де ұлғаяр еді, әлде жақындар еді. Балықтында мүмкін қоры көбейе ма, басқа түрлері көбейе ма дегендей. Мамандардың айтуынша, бүгінде арал балықшылары жылына 7000 тоннаға дейін балық аулайды. Мұндай мүмкіндікке елбасының бастамасымен іске асқан Сырдария арнасын реттеу және Арал теңізінің солтүстік бөлігін сақтау жобасы аясында қол жетіп отыр. Кіші теңіздің келуіне байланысты су көлемі көбейіп, балық шаруашылығы дамып, өңірдің экономикалық дамуына және халықтың әл-ауқатының өсуіне жағдай жасалып отыр. Енді бұрын теңізде жоғалып кеткен балықтың 14 түрі қайта оралды, қазіргі кезде ауланып жатыр. Жалпы айтқанда Арал теңізінде балықтың 22 түрі бар. Енді содан қазір бізде аудан бойынша 8 зауыт балық өңдеумен айналысады. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қызылорда облысына жұмыс сапары барысында арал мәселесіне ерекше назар аударды. Мемлекет басшысы үкімет пен облыс әкімдігіне көкарал бөгетінің деңгейін көтеру жөнінде шұғыл шаралар қабылдауды тапсырды. Өйткені кіші теңізге жиналған 27 миллиард текше метр суды қайта жоғалтып алу қаупі төніп тұрғанын мамандар да жасырмайды. Көкарал бөгетінің беріктігін қамтамасыз ету және Сырдария өзенінің атырауын қалпына келтіру жобасы бар. Техника-экономикалық негіздемесін әзірледік. Және су ресурстар комитетіне өткіздік. Бұл жобаның жобалық сметалық құжаттамасын әзірлеуге үкімет резервінен қаржы бөлуді сұрап отыр. Қолдау тапса, осы жылы жобалық сметалық құжаттамасы әзірленетін болады. Облыс экономикасы мен экологиясын дамытуда кіші арал теңізінің маңызы зор. Сондықтан әйгілі айдынды сақтап қалу өңір тұрғындарының әлеуметтік жағдайын да жақсарта түсері сөзсіз. Айта кетейік, бүгінде балық өнеркәсібінде облыстың 3000-дай тұрғыны еңбек етеді. Нұрлан Жақпек, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Хабар 24, Қызылорда облысы. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.